Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, геологтар және географтар. Бүгінгі 9-шы дәрісімізде біз жер бетінің қалыптасуындағы екі негізгі экзогендік процесті, тау жыныстарының үгілуін және беткейлік процестерді талдайтын боламыз. Бұл процестер жер бетінің бедерін үнемі өзгертіп отырады және біздің планетамыздың геологиялық тарихында үлкен рөл атқарады. Біз үгілудің әртүрлі түрлерін, оның қыртыстарды қалай қалыптастыратынын, сондай-ақ беткейлердің пішіндері мен олардағы процестерді егжей-тегжейлі қарастырамыз. Бұл тақырыптар табиғи ландшафттарды түсіну үшін аса маңызды. Бүгінгі дәріс жоспары келесі 6 негізгі мәселені қамтиды. Екінші, тау жыныстарының физикалық, химиялық және органикалық үгілу түрлеріне тоқталамыз. Үшінші, беткейлердің қалыптасуын, ондағы жүретін процестерді және олардың бедерге әсерін зерттейміз. Төртінші, пенеплен, педимент және тегістелу беттері сияқты маңызды геологиялық терминдерге анықтама береміз. Бесінші, Қазақстан аумағындағы педипленнің таралу ерекшеліктерін қарастырамыз. Соңғы, 6-шы мәселе ретінде беткейлердің қима пішініне қарай жіктелуін талқылаймыз. Бедердің қалыптасуында климаттың алатын орны ерекше. Климаттың негізгі көзі күн радиациясының жер бетімен, гидросферамен және атмосферамен өзара әрекеттесуі. Климаттың үш негізгі факторы тау жыныстарының үгілуі мен бедердің өзгеруіне тікелей әсер етеді. Біріншіден, температура мұздықтардың түзілуін және үгілу жылдамдығын анықтайды. Температураның тәуліктік ауытқуы тау жыныстарын ыдыратады. Екіншіден, жауын-шашын эрозияны күшейтіп, жыныстарды ыдыратып тасымалдайды. Өзендер мен көлдердің қалыптасуының негізі болып табылады және химиялық үгілудің негізгі болып саналады. Үшіншіден, жел механикалық үгілуді, яғни коррозияны тудырып, құмды тасымалдап, аккумуляциялық бедер пішіндерін, мысалы, төбешіктерді қалыптастырады. Тау жыныстарының үгілуі экзогендік процестердің маңызды бөлігі. Ол үш негізгі түрге бөлінеді: физикалық, химиялық және органикалық үгілу. Физикалық үгілу температураның өзгеруіне, судың қатуы мен еруіне, сондай-ақ тұздардың кристалдануына байланысты болады. Бұл үгілу шөлдерде, биік тауларда және полярлық аймақтарда кең таралған. Химиялық үгілу судың еруі, гидратация, тотығу, гидролиз және оттегінің әсерінен жүреді. Ол қоңыржай, ылғалды және субтропикалық аймақтарда, әсіресе карбонатты жыныстар оңай ыдырайтын жерлерде басым. Органикалық немесе биохимиялық үгілу өсімдік тамырларының механикалық әсерінен, микроорганизмдердің тіршілігінен және саңырауқұлақтар мен қыналар бөлетін органикалық қышқылдардан туындайды. Бұл үгілу өсімдіктер мен жануарлар әлемі дамыған барлық биомдарда кездеседі. Үгілу қыртысы тау жыныстарының бастапқы орнынан қозғалмай, химиялық және минералды құрамының өзгеруі нәтижесінде түзілетін қабат. Бұл процестің тереңдігі климаттың жылынуы мен ылғалдылығына байланысты артады. Үгілу қыртысының зоналығы 5 негізгі сатыға бөлінеді. Бірінші, кесек тасты, сынықты үгілу. Бұл полярлық және биік таулы шөлдерге тән, онда жыныстар аз өзгереді. Екінші, гидрослюдалық үгілу, суық және қоңыржай белдеулерде байқалады. Үшінші, монтмориллониттік үгілу, дала және шөлейтті аймақтарда кездеседі. Төртінші, каолиниттік үгілу, субтропикалық белдеуде орын алады. Бесінші, ең терең химиялық үгілу түрі латериттік, қызыл топырақты үгілу, ыстық, ылғалды экваторлық белдеуге тән. Беткейлер жер бетінің шамамен 80%-ын құрайды және олардың пішіні экзогендік және эндогендік күштердің арақатынасына байланысты қалыптасады. Беткейлерді қима пішініне қарай 4 негізгі түрге жіктеуге болады: дөңес, ойыс, түзу және сатылы. Дөңес беткейлер әдетте эрозиялық процестер басым және материалдың төмен қарай жылжуы белсенді жүретін жерлерде кездеседі. Ойыс беткейлерде жинақталу процестері басым болып, материалдардың шөкпелері жиналады. Түзу беткейлер бір қалыпты эрозия мен тасымалдау процестерінің нәтижесінде қалыптасады. Ал сатылы беткейлер әртүрлі жыныстардың қабаттасуына немесе тектоникалық қозғалыстарға байланысты пайда болады. Бұл жүктеу беткейлердің динамикасын және олардағы геоморфологиялық процестерді түсіну үшін маңызды. Беткейлік үдерістерді А. И. Спиридонов 4 негізгі түрге бөледі. Бірінші, гравитациялық беткейлік үдерістер.
Олар гравитация күшінің тікелей әсерінен 30-40 еңістікте жүреді. Мысал ретінде көшкіндер, қорымдар және қар көшкіндерін айтуға болады. Екінші, блоктардың қозғалысы. Бұл жер асты суларының әсерінен ірі блоктардың төмен қарай ығысуымен және сырғуымен сипатталады, мысалы, сусымалар. Үшінші, борпылдақ жамылғының баяу қозғалысы. Ылғалдың әсерінен топырақ массасының баяу жылжуы 40-тан 2-3-қа дейінгі еңістікте, мысалы, солифлюкция және дефляция. Төртінші, делювиалды, жазықтық жуылу, үдерістер. Еріген қар мен жаңбыр сулары борпылдақ материалдарды шайып беткей етегіне жинайды. Мысалы, жазық беткейлердегі делювиалды шөгінділер. Пенеплен және педимент жер бедерінің дамуындағы тегістелу процестерін сипаттайтын екі маңызды түсінік. Пенеплен концепциясы, Дэвис теориясы, таулы аймақтардың ұзақ уақыттық тектоникалық тұрақтылық пен ылғалды климат жағдайында жоғарыдан төмен қарай біртіндеп эрозияға ұшырап, қалың үгілу қыртысымен жабылған кейін толқынды жазыққа айналуын сипаттайды. Ал педиментация немесе педипленация, Пенк және Кинг теориялары керісінше құрғақ климат жағдайында беткейлердің жазықтардың шетінен орталыққа қарай параллель кері шегінумен жүретін процесті түсіндіреді. Бұл процестің нәтижесінде тау етегінде біріккен көлбеу беткейлер және қалдық таулар, яғни инзельбергтер қалыптасады. Қазақстан аумағындағы педиплендер мен тегістелген беттер жердің ұзақ геологиялық тарихының және экзогендік күштер мен неотектоникалық қозғалыстардың өзара әрекеттесуінің куәсі. Мысалы, орталық Қазақстандағы Сарыарқа бұл көне тегістелген беттердің айқын мысалы. Ол палеозой заманындағы таулы жүйелердің миллиондаған жылдар бойы үгілуі мен эрозиясы нәтижесінде пайда болған. Торғай аймағында да осыған ұқсас тегістелген жазықтар кездеседі. Олар неоген мен антропоген кезеңдерінде қалыптасқан. Тәңір тауы сияқты биік таулы аймақтардың етегінде де көне тегістелген беттердің іздері сақталған. Олар кейіннен неотектоникалық көтерілулер нәтижесінде биіктікке көтерілген. Бұл аймақтарды зерттеу жер бедерінің даму заңдылықтарын түсінуге мүмкіндік береді. Дәрісімізді қорытындылайық. Тау жыныстарының физикалық, химиялық және биохимиялық үгілуі экзогендік процестердің негізі болып табылады. Ол жер бетінің бедерін қалыптастыруда шешуші рөл атқарады. Гравитация мен ылғалдың әсерінен делювий, көшкіндер және солифлюкция сияқты беткейлік процестер ландшафт морфологиясын үнемі өзгертіп отырады. Тектоникалық тұрақты жағдайларда денудациялық процестер тау жүйелерінің тегістелуіне, пенеплендер мен педиплендердің қалыптасуына әкеледі. Үгілу қыртыстарын зерттеудің практикалық маңызы да зор. Олар боксит, никель сияқты пайдалы қазбалардың кен орындарын табу үшін өте қажет. Бұл білім біздің планетамыздың динамикалық геологиялық процестерін толық түсінуге көмектеседі. Бүгінгі дәрісімізді дайындау барысында көптеген ғылыми әдебиеттер қолданылды. Олардың қатарында жалпы геология, геоморфология және Қазақстанның физикалық географиясына арналған еңбектер бар. Атап айтқанда, Қазақстан геологтар мен географтарының классикалық еңбектері, сондай-ақ заманауи оқулықтар мен ғылыми мақалалар пайдаланылды. Бұл ақпараттар сіздердің болашақ зерттеулеріңіз бен академиялық жұмыстарыңыз үшін сенімді негіз болады деп үміттенемін. Қажет болса, осы әдебиеттер тізімімен танысып, тақырыпты тереңірек зерттеуге кеңес беремін.